Сәлеметсіңдер ме балалар? 2-ші сыныптың әдебиеттік оқу пәні 62-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы спорт сенің серігің. Бүгінгі сабақта сендер өлеңнің мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бересіңдер. Бірінші тапсырма. Тапсырманы оқып, әріптерден қажетті сөзді құра. Бұл қай сөз? Бұл сөз тасмалданбайды, бір буынды, көп тілде бірдей дыбысталады. Қане балалар, сендер қалай ойлайсыңдар? Әрине, спорт. Екінші тапсырма. Түсініп оқы. Арасанбай Естеновтың «Спорт деген немене» атты өлеңімен танысатын боламыз. Спорт сенің серігің, саулығың мен сенімің. Спортпенен шыңдалар жігерің мен ерігің. Шұғылдансаң сүйіп шын, спорт жеңіс биік шың. Етене өссең онымен, азаматсың, жігітсің. Енді балалар, сөздікпен жұмыс жасаймыз. Етене өссең, спортқа бейім болсаң деген мағынаны білдіреді. Үшінші тапсырма. Спорт сенің серігің дегенді қалай түсінесің? Спортты үнемі досың сияқты жадыңда сақтап, күнделікті шұғылдану керек деп ойлаймын. Бағала. Төртінші тапсырма. Саған спорттың қай түрі ұнайды? Неліктен? Маған футбол ойнаған ұнайды. Өйткені жеңіске жету үшін командамен әрекет етесің. Ауызбіршілік қажет. Егер жақсы ойын көрсете алсаң, жеңіске жетесің. Өзің білетін жүзу түрлерін қимылмен көрсет. Ескен Елубаев, ақын. 1942 жылы дүниеге келіп, 2017 жылы дүниеден өткен. Жамбыл облысы Қордай ауданының Отар станциясында дүниеге келген. Ақынның балаларға арналған өлең кітаптары бар. Бесінші тапсырма. Дәптермен жұмыс. Өлеңді оқы, көшіріп жаз. Ескен Елубаевтың спорт үйірмесі өлеңі. Мектепте ашылып спорттық үйірме. Жатырмыз жазылып, кім қайда барады? Қай спорт түріне барса, топ жарады. Қорытындыла. 6-шы тапсырма. Өзің қатысып жүрген спорт үйірмесі туралы әңгімеле. Мен күрес үйірмесіне барып жүрмін. Күрес үйірмесі өте қызықты әрі қиын. Күрес адамды шымырлыққа, ерлікке тәрбиелейді. Балалар, үйге тапсырма «Спорт деген немене» өлеңін жаттап келесіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.